Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Қайырлы күн, Рика телеарнасының кішкентай көрермендері. Сәлем достар. Ана құрсағынан сәби шыр етіп дүниеге келген сәттен бастап, көрікке тұнып тұрған тартымды ағаштарды, мөлдір бұлақты, болмаған жағдайда ағып жатқан бұлақтардың сыбдырын, айналада жүріп жатқан жұмыстың сыңғырын, құстардың әсемінін, айналаған нұрын, шуағын шашқан күнді естіп, көріп, ерекше күйге түседі. Бұл күй табиғат күйі. Табиғат жаратылыстың ғажап туындысы. Табиғатта болып жатқан оқиғалар желісі. Мына ағып жатқан бұлақтар, қызылды жасылды ағаштар, бұның бәрі адамзат баласын таңғалдыратыны сөзсіз. Баршамызға аян суретшілік өнерінен талайды таңғалдырған суретшілер, сен мұндай өнерді қайдан үйрендің деп сұрағанға таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, апамның киізінен, ешкінің мүйізінен үйрендім деген. Яғни адамзат өмір бойы барлығын табиғаттан үйренеді, үйрене бермекте. Олай болса, құрметті көрермен, бағдарламамыздың осы санын табиғат анамызға арнайық. Ендеше өте пайдалы, барлық қазақстандықтар үшін маңызы зор айдарға кезек берейік. Қайырлы күн достар, армысыздар, сүйікті көрермендер. Бағдарламамыздың алдыңғы санында Б, В, Д әрбін өткен болатынбыз. Жанаділ, қайталап жүрсек қалай қарайсың? Я, көрермендерімізбен бірге қайталайық. Б, Д, В. Алла, сен латын әліппенің ерекшелігін білесің бе? Жоқ. Қызық па? Онда досымыз Салтанаттан сұрап көрейік. Жарайт. Латын әліпбиі әлемдегі ең танымал жазулардың бірі. Қазіргі таңда әлемнің 80% елдері латын жазуын игеріп, соны пайдаланып отыр. Сонымен қатар әлемдегі ақпараттардың 70% латын қарпі арқылы таратылады. Латын қарпіне көшудің тағы бір ерекшелігі жастар ғаламторға кіріп, білім мен ғылым кеңістігіне еркін ене алады. Сәлем, Салтанат. Сәлем, балақайлар. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Менің сендерге дайындаған жұмбақтарым бар. Шешімін бірге тауып көреміз бе? Иә. Құрметті көрермен, сендер де бізбен бірге жұмбақтың шешімін тауып көріңдер. Ұстарамен алынбас, ойсып тұрған қалың шаш. Егін сияқты. Жанаділ, дұрыс таптың. Енді осы егін сөзін латын қарпімен жазып көрейік. Бұл латын қарпімен жазылған егін сөзі. Егін. Енді егін сөзінің бас әрпін жазып көрелік. Ал мынау кішкентай әрпі. Жанаділ, сен де әрпін жазып көрші. Жарайсың, Жанаділ. Е. Құрметті көрермен, менің екінші жұмбағым бар. Тауып көреміз бе, балалар? Иә. Жасыл желек көгалда, бірде артқа, бірде алға. Жел аяқ көп бала, таласып жүр бір шарға. Жауабы футболшы. Жарайсың, Алуа, дұрыс таптың. Енді мен футболшы сөзін латын қарпімен жазып көрсетейін. Футболшы. Енді футболшы сөзінің бас әрпі
Ф әріпін жазып көрейік. Алуа, жазып көрші. Жарайсың, Алуа. Ф. Енді құрметті көрермендер, ең соңғы жұмбағымызға кезек берейік. Жауабын тауып көреміз бе, балақайлар? Иә. Үстінде есігі, өзі орындық әр үстел, оқушылар бесігі. Парта ғой. Жарайсың, Жанаділ, дұрыс таптың. Енді парта сөзін латын қарпімен жазып көрейік. Парта. Енді парта сөзінің бас әрпін көрсетейін. Жанаділ, сен байқап көрші. П. Жарайсың, Жанаділ. Осымен жұмбақтар тізгіні аяқталды. Құрметті көрермендер, сіздер де бүгінгі үйренген 3 әріпті үйден қайталап үйреніңіздер. Латын әліпбиі әлемдегі ең танымал жазулардың бірі. Қазіргі таңда әлемнің 80% елдері латын жазуын игеріп, соны пайдаланып отыр. Сонымен қатар әлемдегі ақпараттардың 70% латын қарпі арқылы таратылады. Латын қарпіне көшу қазақ халқының алға жылжуына, жаңа заман талабына сай өсіп өркендеуіне, болашақта биік белестерді бағындырарына септігін тигізеді. Достар, бүгінгі өткен әріптерді қайталап көрейікші. Осымен біздің айдар аяқталды. Сау болыңыздар. Егін, урожай, the harvest. Футболшы, футболист, football player. Парта, парта, desk. Аида, жазда ата-әжеңнің бағын көгалдандыруға көмектесесің бе? Әрине, әсіресе қызғалдақтар отырғызып, кейін құшақ-құшақ гүл жинағанды жақсы көремін. Ал сен ше? Мен атаммен бірге орманға серуендеуді ұнатамын. Көк аспан, мақта бұлттар, жарқырап тұрған күн, тіпті саған күліп тұрған секілді. Ал ағаштарды айтсаңшы, түрлі-түрлі сәнденіп тұрады. Айтпақшы, гүлдесте жасай аласың ба? Өкінішке орай жасай алмаймын. Олай болса, келесі айдардан жасқы әдемі бұйым жасап бірге үйренейік. Қайырлы күн, балалар. Сәлем, достар. Балалар, қазір қандай мезгіл? Қазір жаз мезгілі. Сендерге қай мезгіл ұнайды? Маған көз мезгілі. Маған жаз мезгілі ұнайды. Себебі дала алтын түске боялады, жемістер піседі. Балалар көп демалыстан кейін алғашқы қоңыруға барады. Жарайсың. Ал Жұлдыз, жаз мезгілі саған несімен ұнайды? Өйткені ағашта жайқалып өседі. Гүлдер жерге сән береді. Жарайсыңдар. Ал Жұлдыз, саған қандай гүлдер ұнайды? Маған раушан гүлі ұнайды, чемеда ұнайды, роза гүлі ұнайды. Балалар, табиғатты қорғау үшін сендер қандай үлес қосып жатырсыңдар? Жұлдыз, мына шашқа тағатын бұйымды саған гүлді етіп әшекейлеп берсек қалай қарайсың? Алақа керемет болар еді. Ендеше бізге Жұлдыз сенің көмегің қажет болады. Ал құрметті достар, ол үшін бізге фетрі және фуамерин, қайшы, желім, қалам қажет болады. Жұлдыз, ол үшін бізге фетраға гүлдің суретін салып алу керекпіз. Және сен оны қиып, шашқа тағатын бұйымды әшекейлейсің.
кәне бастап өзің құя ғой. Абайдан. Ал Хасанғали, мына алдыңдағы жемістерді біз тек қана жеу үшін пайдаланамыз, солай ма? Ал сен сол жемістерден жануарлардың, жәндіктердің мүсіндерін жасауға болатынын білесің бе? Жоқ, білмейді екен. Ал ендеше білмесең, мен саған көрсетейін қалай жасау керек екен. Мына алдыңда тұрған алмыр, былай қойсақ неге ұқсайды? Ендеше құрметті достар, біздер алдымыздағы жемістерден кірпінің бейнесін жасаймыз. Ол үшін бізге алмыр, жүзім, ермексаз және түйреуіштер қажет болады. Хасанғали, мына жердегі кірпінің көзін, мұрнын біздер жасау үшін алдымен ермексазды пайдаланамыз. Ермексазды алып, өзің жайлап жасай бер. Жұлдыз, сен қиып жатсың ба? Иә, мен қиып жатырмын. Құрметті көрермен, міне біздер кірпінің мұрынын, көзін жасап болдық. Енді бізге кірпінің тікенектерін жасау керекпіз. Мінекей достар, апа екеуміздің жасаған кірпіміз өте әдемі шықты. Сіздер де үйде осыны қайталаңыздар. Жұлдыз, сен гүлдерді қиып болған сияқтысың. Иә, мен қиып болдым. Енді бізге, Жұлдыз, гүлдердің несі болады? Гүлдердің жапырақтары болады. Дұрыс айтасың. Енді біз қазір жапырақтарын фетрадан жасап көрсетейік. Бірінші жапырақтың суретін фетраға салып алайық. Өте үлкен емес. Сен осы жапырақты қия бер. Жұлдыз, біз бәрін жасап болған сияқтымыз. Енді біз негізгі жұмысымызға кірісейік. Ол үшін біз мына желімді жағып, ал сен гүлдерді үстіне жабыстыра бер. Жарайды. Балалар, ыссы желімен жұмыс жасағанда өте сақ болыңыздар. Бұл ыссы желімен жұмыс жасағанда үлкендердің көмегіне жүгіну қажет болады. Апай, осы фетра неден жасалады? Фетра негізі қойдың жүнінен жасалады. Фетраның әр түрлері болады. Табиғи фетра және жасанды, акрилді фетра болады және синтетикалық фетралар болады екен. Апай, сонда мына алдымызда тұрған бұйымдар фетрадан жасалған ба? Әрине, фетрадан әр түрлі бұйымдар жасауға болады екен. Мінекей, көріп тұрғаныңдай алқа, көпшік және де қыз балалардың үстіне киетін камзолы және де сөмкені де фетрадан жасауға болады екен. Хасанғали, сен кірпі туралы не білесің? Кірпі үйшін, дыбысшыл. Оның ағашқа өрмелей алатынын, суда жүзе алатынын, оның қарғи алатынын білетін бедің? Жоқ, білмеймін. Иә, достар, кірпінің осындай өзіне тән ерекшелік қасиеттері бар екен. Құрметті достар, біздің шашқа тағатын бұйымымыз дайын болды. Ендеше осы бұйымымызды Жұлдыздың шашына тағып көрейік. Жұлдыз, өзіңе қатты жарасып кетті ғой. Рахмет. Құрметті достар, қол өнер, сырлы өнер айдары өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше. Кірпі, еж, hedgehog. Бұйым, изделие, article. Фетра, fell. Жүзім, виноград, grapes. Алмұрт, груша, pear. Қайшы, ножницы, scissors. Ермексаз, пластилин, plasticine. Нұрболат, саған бір сұрақ қойсам бола ма? Иә, Аида. Жанартау деген не? О туралы қандай қызықты деректер білесің? Жанартауды ғалымдар арнайы құрастырылған құрылғымен өлшейді. Ол құрылғының аты термобу деп аталады. Мәс, саған өте қызық дерек екен. Ал қалай ойлайсың, жанартауды қолдан жасау мүмкін бе? Білмеймін, олай жасау мүмкін бе?
Әрине, біздің келесі айдарда барлығы да мүмкін. Олай болса бірге тамашалайық. Сәлем, достар! Сәлем! Жазғы демалыстарыңыз қалай өтіп жатыр? Жақсы. Кішкентай көрермен және мархабат. Менің сендерге арналған бір жұмбағым бар. Тауып көресіңдер ме? Иә, тауып көреміз. Бір нәрсе жер мен көктің арасында, көрінбейді өзі түгіл жағасы да. Баяулап жер бетінде жүзсе дағы пайдалы адамзаттың баласына. Тауып көріңдерші, балалар. Жауап бере ғой. Ауа. Жарайсың, Бексұлтан, дұрыс таптың. Даная, енді менің сұрағыма жауап берші. Жанартау дегеніміз не? Білесің бе? Әрине білемін. Ол латынша от, жалын деген мағынаны білдіреді. Ежелгі Рим морфологиясында ол от құдайы деген ұғымнан шыққан. Құрметті көрермендер, біз қазір балалармен бірге Японияда жиі кездесетін сакура ағашын салатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ең алдымен сакураның гүлдерін салу үшін бізге қызыл бояу және кішкентай бөтелке керек. Ол үшін бөтелкенің түбін бояуға малып және суреттегі тұрған бұтаққа бастырамыз. Міне дәл осылай малып суретке саламыз. Құрметті көрермен, дәл осылай қайталап көріңдер. Даная, саған бір сұрақ қойым келеді. Жауап бере аласың ба? Әрине. Жанартау дегеніміз не? Білесің бе? Әрине білемін. Ол латынша аударған кезде от, жалын деген мағынаны білдіреді. Ежелгі грек мифологиясында от құдайы деген ұғымнан шыққан. Балалар, сіздерге арналған бір тосын сыйымыз бар. Біз қазір сіздермен бірге жанартау жасайтын боламыз. Ол үшін бізге алма сірке қышқылы және 2 ас қасық сода қажет болады. Достар, енді біз жанартау жасап болдық. Оны үйде міндетті түрде ата-аналардың көмегімен жасап көріңіздер. Осымен біздің айдарымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. Жанартау, вулкан, волкано. Ағаш, дерево, tree. Жапырақ, лист, щи. Ас содасы. Пищевая сода, бейкинг сода, алма сырки суы, яблочный уксус, apple vinegar, бөтелке, бутылка, bottle, қағаз, бумага, paper. Адам табиғаттың ажырамас бөлігі. Иә, дұрыс айтасың, Аида. Табиғатты қорғау әр адамзаттың борышы. Сондықтан табиғатты қастерлеп жүрейік. Адамның табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың оны айтар тілі жоқ. Ендеше достар, барлығыңызды табиғатты аялап қорғауға шақырамыз. Тілдарын бағдарламасының бүгінгі саны соңына да жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Сау болыңыздар. Тауда орманда қала бар ол кішкентай ғана сүйкімді мейір
There is a miracle like sparklers. There